хабарымызды жалғастырамыз ә, елімізде қол жетімді интернет ұлттық жобасы бекітілді үкімет басшысы алихан смаилов тиісті қаулыға қол қойды үш жылда халықты кем дегенде секундына 100 мегабит кең жолақты интернетпен қамту көзделіп отырым оған бір жарым триллион теңге жұмсалады оның бір бүтін үш триллион теңгесі бюджеттен тыс қаражат жоба аясында ауылды аймақтарға баса назар аударылмақ мемлекеттік жекешелік әріптестік тетігі арқылы үш мыңнан астам ауылда тиісті байла байланыс жүйелері жөнделеді жалпы осы шағын және орта байланыс операторларының қолдау арқылы үш ға тарта ауылға ә, жоғары жылдамдығы ә, бар интернетті тарту көзделіп отыр сондай ақ 487 бағана діңгек құрылысын орнату жоспарланып отыр бұл ә, не үшін керек жалпы 17000 жеті шақырым автожолды мобильді интернетпен қамтуға мүмкіндік береді